Қорғас халықаралық сауда орталығындағы жаңа ережелер жергілікті кәсіпкерлердің наразылығын туғызды. Қазақ-Қытай шекарасындағы орталыққа кіріп шығу бұрынғыдан да қымбат дейді саудагерлер. Алайда пандемиядан кейін екі елдің азаматтарына есігін айқара ашқан Қорғастың басшылығы орталық керісінше заман талабына сай жаңарып, кедендегі кезек пен жүк тасымалындағы түрлі қиындықтарды түбегейлі шештік деп отыр. Жұмысын қайта бастаған халықаралық сауда орталығын тілшіміз Сымбат Ғалымбекұлы көріп қайтқан еді. 3 жылдық үзілістен кейін Қорғас халықаралық сауда орталығы жұмысын қайта бастады. Арзан тауар іздеген саудагерлер таңнан бері арғы бетке ағылып жатыр. Орталықтың басшылығы Қытаймен арада көпір болған экономикалық аймақта жаңа ережелер енгізіліп, туристердің арлы-берлі емін-еркін кіріп шығуына барлық жағдай жасалғанын жеткізді. Орталықтың ішіндегі терминалдар күрделі жөндеуден өтіп, қауіпсіздік шаралары күшейтілген. Екі ортада адамдарды таситын автобустар да жаңарыпты. Туристердің жүктерін шекараның келесі бетіне жеткізіп беретін арнайы пункттер ашылған. Тауардың әр келісіне 80 теңге алатын ақылы қызметке жүгіну міндеттелген. Модернизацияға 800 миллион теңгеден астам қаражат жұмсалыпты. Автобустарға қол жүгі 5 килограмм аспайтын қол жүгі болады, және де қалған 26 килограмм міндетті түрде жүк қабылдау пунктлеріне тапсыруға міндетті. Орталықтың концепциясы бойынша біз бұл аумақта ең басты бағытымыз туристік бағытты дамыту болып табылады. Бұл дегеніміз жеке тұлғаларға өз жеке пайдалануына 31 килограмм аспайтын бір айда еуроды баламасында 1000 еуродан аспайтын тауарларды Қазақстанға кіргізуге рұқсат етеді. Егер айына алған затыңыздың салмағы осы межеден асып кетсе, тауардың әр келісіне 4 еуродан төлеу қажет. Қорғастағы жаңа тәртіп саудамен нәпақасын тауып жүрген кәсіпкерлердің көңілінен шыққан жоқ. Қазір Қытайдан тауар алып сату мүлдем тиімсіз. Себеп орталыққа барып қайтудың өзі қып-қызыл шығын дейді олар. Шығын өте көп. Кіргеннен бастап 500 теңге деп атыр бағана кірген стоянка. Ол 500 теңге 3 сағатқа ғана деп тұр. 3 сағаттан ары қарай тағы баға қосылатын стоянке. Одан 3000 теңге билет. Ол билет құры біз мына 15 километрге кіріп, 15 километрге қайтадан барғанға. Ал алған затымызды багажный перевозка дейді, килограмм 80 теңгеден аламыз деп отыр. Одан да Алматыдағы барахолкадан алған пайдалы. Әр қазақстандық туристі қытайлық полиция арнайы рентген аппарат арқылы тексереді. Ең қызығы көрші елдің азаматтары біздің аумаққа еш кедергісіз өтеді екен. Оған қоса қытайлықтарға айына емес күніне 500 мың теңгеден астам тауарды баж салығынсыз алуға болады. Қытай азаматтары күніне 8 мың юань тұратын тауар алуға мүмкіндігі бар. Ал бізге төлемсіз айына 31 келі алуға рұқсат. Әділетсіз ғой, жалпы Қорғаста тек қытайлықтар ғана отады. Өйткені біз оларға инвестиция қалдырамыз. Ал біздің аумақта санаулы сауда үйінен басқа қытайлықтарды қызықтыратын ештеңе жоқ. Ал қытайлық кәсіпкерлердің көңілдері керісінше көтеріңкі. Олар пандемияда сатылмай, қоймада шаң басқан тауардың сан түрін шығарып, арзан бағаға өткізіп жатыр. Қазір бұрынғы бағамен сатып жатырмыз, себебі жаңа тауарларға тапсырыс берген жоқпыз. Мұнда 3 жыл бұрын сатылмай қалған заттар әлі тұр. Оны арзан бағада алып кете аласыз. Халықаралық сауда орталығының басшылығы Қорғастың Қазақстан аумағында аяқсыз қалған құрылыс көп екенін мәлімдеді. Алдағы уақытта бой көтеретін сауда үйлерінде тек отандық өнімдер сатылмақ. Сондай-ақ ішкі туризмді дамыту бағытында жаңа жобаларды жүзеге асыру жоспарланған. Сымбат Ғалымбекұлы, Сергей Ковтун, КТК.